шашкан, шамшырак макан. Сен сондай гүзалсан, эй ана ватан. Иман дус халкыма, асир жахан. Шайнап жасна азиз, Карагалпагыстан. Ассалому алейкум, хурметли ваталасылар. Мен тағы да Мұратбай Аралбаев. Бүгін 2020 жылы 16 август. Менің тағы да социалық тармақларға шығуға түрткі болған үлкен бір мәселе. Осы уақытқа дейін мен социалық тармақларға анықырақ айтатын болсақ, Nox Online, Nox Boom каналларына біраз видеоларды салдым. Менің сол видеоларымды пүткіл халық көріп, менің қол телефоныма тағы да Nox Online каналының админі, блогер Мұстапа ағамыздың қол телефонына Корея Республикасынан, Россия Федерациясынан, қала берсе Қазақстан Республикасы, әмді пүткіл Өзбекстан, әмді Қарақалпақстаннан ваталасыларымыз шығып, маған пластик ашуды ұсыныс қылды. Яғни айтқанда, мен пластик ашсам, олар сырттан жүріп, өздерінің балашағасынан, қайнап тұрған қара қазанынан ішіп жеуінен ауысса, ауылдағы, Қарақалпақстандағы, Өзбекстандағы кем тәмелінген шаңырақларға жәрдем бермекші екелігін айтты. Мысалыға, олар менің ашқан пластигіме ақша салса, мен ол ақшаларды жәрдемге мүтәш, үйінде науқасы бар, еркегі жоқ бағушысынан айырылған шаңырақларға беруімді ілтимас қылды. Мен бұл ойынша олардың пікірлерін жеті өлшеп бір кесіп көп ойландым. Ертең құда қалесе мен пластик ашсам, дос бар, дұшпан бар, дүзу ауыз, қисық ауыз бар дегенде, ертең пластикке түскен пұллардан дұшпанлардың айтуына қарағанда ол өзінің мәпі үшін пайдаланып кетті деген ойға бараман. Солай екен, ол зат маған керек емес. Пластик ашуды тоқтаттым. Ал бірақ сонда да халық қоярда қоймай, менің қол телефоныма шығып, өзімнің паспортымды сорап, сонда да өздерінің ішіп жеуінен ауысқан ақшалардан жәрдемге мүтәш шаңырақларға азда болса да ақша салып, жәрдемге мүтәш шаңырақларға беріп қойымды ілтимас қылды. Міне осы уақытқа дейін кеше бір аптенің ішінде, бір 10 күнліктің ішінде Россиядан 3 жігіт, Қазақстан Республикасынан 1 жігіт менің есабыма, менің паспортыма $200 ақша салды. Мінекей аты фамилиялары менің атыма келген, тағы да сол Агробанктан алған шеклерім $200. Һәм тағы кеше Қазақстан Республикасынан өзіміздің Қалдыкөлден бір ағам менің бір келіншек шығып, сенің видеоларыңды көріп атырман, Мұратбай інім, сенен Алла разы болсын. Осындай қиын уақытта халыққа іспілермелердің, пермерлердің берген ақшаларын, азық ауқатларын тарқатып жүрсең, сенен Алла разы болсын. Сол видеоларды көріп, біздер де бір қол ұшымызды, жәрдемімізді бермекшіміз. Бізде бір азғандай болса да ақшамызды қосайық деп, тағы 200 мың сом ақша берді. Сол видеоларды көріп, бүгін тағы Қалдыкөл районынан бір іспілермен жігіт 1 миллион сом ақша жәрдем беруін айтып өтті. Құда қалесе осы ақшалардың бәрін жинап, мінекей шеклеріменен біргелікте жәрдемге мүтәш шаңырақларға барып, сол жерде видео сүйемкі қылып, социалық тармақларға салып, қолымнан келген жәрдемді беріп жүремін. Менің атыма ақша салып атқан инсанлар тек қана Қалдыкөл районынан емес, барлық райондардан республика бойлап салып атыр, құда қалесе қоңырау қылып атыр. Сол түскен ақшаларды тек қана Қалдыкөл райондағы жәрдемге мүтәш шаңырақларға беріп қоймастан, қолымнан келгенше бос уақытымда басқа районларға да барып, жәрдемге мүтәш шаңырақлардан хабар аламыз. Сіздерден Алла разы болсын. Құрметті ваталасылар, менің қапа болмайсыз деген үміттемен, яғни анықырақ айтатын болсақ, Корея Республикасы, Россия Федерациясы, Қазақстан Республикасы, әмді пүткіл өзіміздің Өзбекстан, әмді Қарақалпақстан Республикасынан менің қол телефоныма тағы да Nox Online каналының админі, блогері
Мустапа ағамыздың қол телефонына шығып тындырмай, хақиқаттан да Мұратбай Аралбай пластик ашысын, біз пластигіне қолымыздан келген жәрдемімізді, ақшаларымызды берейік деп атырған инсанлар, мен пластик аша алмайман. Жаңа ғана жоқарда айтып өткенімдей, дос бар, дұшпан бар, дүзу ауыз, қисық ауыз бар дегендей, ертең дұшпанларым менің сыртымнан өсек қылады. Яғни айтқанда, Мұрат Аралбай пластикке түскен ақшаларды өзінің мәпі үшін жұмсап кетті деген гәпке қалмау үшін мен пластик ашпауды ойлап көрдім. Егер хақиқаттан да, құрметлі халқым, жүрегінде иманы бар инсанлар, қазіргі уақытта өздеріңіз білесіз, бүткіл дүнияны қауетерге салып тұрған коронавирус пандемиясы дәуірінде, хақиқаттан да ауылда жұмыста жоқ инсанлар Қазақстаннан да, Россия Федерациясынан барлық жерден қайтып келді, қазір ауылда жұмыссыз, көбісі қиналып атыр. Соның үшін сіздердің берген ақшаларыңызды өз уақытында кешіктірмей, жәрдемге мұқтаж шаңырақтарға апарып, сол жерде бүйде сүйемге қылып, шекілеріменен бірге апарып беремін. Бірақ пластик ашпайман, тур түсінес деген үміттемен, осы жерде айтып өтетұғын үлкен бір мәселе, қазіргі уақытта мына дені сау 12 мүшесі бүтін инсанлар мен жәрдемге мұқтаж бен маған мемлекет жәрдем бермей атырыпты деп көп инсанлар мұражат етеді. Осы жерде мінекей әр апыжы попыжылардың райолардың депутатлары бар, соларға мұражат етсеңіздер болады. Одан кейін алма піс аузыма түс деген нәрсені қойып мына денсаулығы бар ағаларымыз жігіттеріміз өздерімізде бір әрекет етсек, республикамыздың, еліміздің рауажануына өзіміздің үлесімізді қоссақ, бір жүда нұр үстіне нұр болар еді. Құда қалесе, видеоның соңында паспортымды, әмді телефон номерімді қалдыраман. Банк арқалы менің есабыма қолыңыздан келген жәрдемдеріңізді берсеңіз, жұмыстан бос уақытымда апарып беремін. Сіздерге тағы бір мәрте көп-көп рахмет. Алла сіздерден разы болсын.